Осы студияда қонағымыз бар, әңгімесіне құлақ түрейік. Руслан, тізгін өзіңде. Рахмет Гүлназ, қонағымен таныстырып өтейін. Өрлеу акционерлік қоғамының бас маманы Нұрлан Берденқұлов мырза. Студиямызға қош келдіңіз. Қазір ғана сюжеттен тамашаладық. Серпін 2050 бағдарламасы бойынша жастарымыз солтүстіктен оңтүстікке, оңтүстіктен солтүстікке барып жатыр, өздеріне қажетті білімді алып жатыр. Айтыңызшы, осы бағдарлама аясында әсіресе қандай мамандықтарға сұраныс басым, жастар қай саланы көптеп таңдауда? Қазіргі таңда бұл бағдарлама бойынша талапкерлердің таңдайтын мамандықтар ол техник мамандығы, қазіргі көп таңдап жатқан мамандықтары сол. Мысал ретінде сізге айтайын, геодезия және картография колледжі бар Семей қаласында. Сол мамандықты көбісі таңдап жатыр. Көп талапкерлер сонда келіп жатыр. Оңтүстіктен солтүстікке келіп жатыр. Бүкіл жағдайларын бәрі жасалып жатыр. Колледж болсын, жоғары оқу орындары болсын, жатақханамен және тағы басқа, мысалы, көп жағдайлар жасалып жатыр. Мысалы, үш мезгіл тамақ болсын, интернет болсын, басқа да сондай көп техник мамандықтары. Яғни оқимын деген балаға барлық жағдай жасалған. Келсе болды, оқыса, білім алса болды ғой. Келесі сұрағым гранттар мәселесі. Грант қалай бөлінеді? Кез келген талапкерге беріле береді ме, әлде арнайы бір өзінің талаптары бар ма? Ол әрбір талапкерге, мысалы, жағдайы нашар болсын, орташа болсын, оқысы келетін, оқимын дейтін талапкерге бүкіл жағдай жасалған. Жаңа айтып кеттік қой, келуі, мысалы, оқу орнына жетуі, мысалы, жағдайы, жатақханасы, барлық жағдай жасалған. Сол жерде үш мезгіл тамағы, мысалы, сол жерде тәрбие жөнінде болатын жұмыстары бәрі сөйтіп жағдай жасалған. Ешқандай оқысы келетін талапкерлерге ол ешқандай қиыншылық жоқ бұл жерде. Түсінікті, кез келген талапкер келуге, оқуға мүмкіндігі бар. Ең бастысы қызығушылығы болса болды ғой. Келесі және соңғы сұрағым осы бағдарлама бойынша оқыған жастар білім алған жерінде қалуға міндетті ме, әлде қалмаса да бола ма жұмыс істеуге? Негізі бұндай бір нақты қойылған талап жоқ. Ол жерде талапкерлер оқытылады. Ол оқуы бәрі біткен соң ол жерде жұмыс істесін дейтін ондай талап жоқ. Әр талапкердің өзінің міндеті, мысалы, сол жерде қалып жұмыс істесе де болады, басқа өңірге де кетіп жұмыс істесе де болады. Ондай талап жоқ негізі. Көп рахмет сізге студиямызға келіп уақыт тапқаныңызға. Рахмет. Қуаныштан ұстаздың құбылдыны шарықтады, шәкірттің қолын жыра. Мектептердің түрілген шымылдығы құтты болсын бүгінгі білім күні. Мерекелеріңіз құтты болсын.